Қайырлы күн, құрметті біздің бүгінгі шарамызға қатысушы қонақтар, қадірлі әріптестер. Семей қаласындағы Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы Әулие кітапханасы әр сәрсенбінің сәтінде өткізетін онлайн алаш жобасының кезекті санын ары қарай жалғастырады. Біздің бүгінгі шарамыздың тақырыбы 20 ғасырдың басында халқымыз басынан өткерген үш бірдей нәубет, үш бірдей ашаршылық жылдары туралы болмақ. Міне осы ашаршылық жылдарының себебі не? Оның салдары қандай болды? Халқымыз қандай кезеңді басынан өткерді? Жалпы халқымыздың күйзеліске ұшыраған үлкен ауыр тағдыры туралы міне осы тақырыппен бізді таныстыратын белгілі ғалым, алаштанушы ғалым, доктор, профессор, Алматы қаласындағы ғылым академиясының ғылыми орталық кітапханасының ғылым және библиография бөлімінің қызметкері Смағұлова Светлана Өдепқызы. Светлана Өдепқызы, бүгінгі шарамызға келіскеніңізге біз өте қуаныштымыз. Бүгінгі шарада біздің қазір қатысып отырған Шығыс Қазақстан өңірінің кітапханашылары біздің халқымыздың басынан өткізген ауыр тағдыры туралы жақсы тарихи, тағылымдық, танымдық ақпарат алады деген сеніммен сөз кезегін біз өзіңізге ұсынамыз. Дәл қазір біздің шарамызға қатысып отырған Шығыс Қазақстан өңіріндегі аудандарында, қалаларында тұратын кітапханашылар. Сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Рахмет, Гүлмира Мұратқызы. Енді бүгінгі біздің әңгіме өрбітетін өтетін тақырыбымыз жаңа айтып кетті, бұл ашаршылыққа байланысты. Енді жалпы қазақ халқының басынан көп қайғы-қасіреттер өткен. Бұның ішінде мысалы кезіндегі жоңғар шапқыншылығын, түрлі жаңағы нәубеттерді айтуымызға болады. Соның ішіндегі бірісі ашаршылық, екіншісі қуғын-сүргін екен. Былтырғы жылдан бері президентіміз Қасым-Жомарт Тоқайұлы жақсы бастама көтеріп, соның нәтижесінде ашаршылыққа байланысты, қуғын-сүргінге байланысты көп іргелі жұмыстар жүргізіле бастағанын өздеріңіз де білесіздер. Әрбір өңірде республика бойынша мемлекеттік деңгейде комиссия құрылып, сол комиссия осы мәселелердің нақты шешімін жаңағы бізде осы уақытқа дейін жаңағы беймәлім болып келген құпиясы ашылмаған көп жайттерді ашуға қазіргі кезде кірісіп жұмыс істеп жатыр екен. Жаңа айтып кеткендей, қазақ халқының басына түскен зұлматтардың ішінде осы ашаршылықтың орны өте жаңағы бізге қиыншылық, қасірет әкелген бірден бір нәубет деп айта аламыз. Себебі біздің демографиямыздың ақсауына, халқымыздың азаюына алып келген осы ашаршылық екен. 20 ғасырдың басында ұлт зиялысы Ахмет Байтұрсынов былай деген: қазақ жерінде әлхамдуллах 6 миллион халық бармыз деген. Бұл 20 ғасырдың басында. Енді осы цифрларға қарайтын болсақ, 31 жылы біздің қазақ жерінде сол 6 миллионнан қалғаны сол 3,5-4 миллионға жетпейтін қалып қалған екен. Енді соның осы халық санының өзгеруінің өзі біз үшін жаңағы үлкен қасірет болып табылады. Жалпы енді ашаршылықтың шығуының өзінің бірнеше себептері болады. Бізде ашаршылық тек 20 ғасырдың басында ғана болған жоқ. 19 ғасырдың кезінде барлық кезеңдерді қарап отырсақ, жаңағы үлкен осындай аштыққа алып келетіндей қасіреттер болған екен. Бұл жұт ең бірінші аштық болмай тұрып қазақ жерінде жұт жайлайды екен. Енді жалпы айтады ғой, қазақтың мына жұт деген 7 ағайынды деп. Жұттың шығуының өзінің де себептерін өздеріңіз де жақсы білесіздер. Мысалы оған біз көбіне жұтқа құрғақшылықты, өртті, індетті, селді, зілзаланы, табиғи апатты, боранды, жаңағы жаңбырды, осының бәрін жатқызамыз. Шындығында да солай, қандай қиыншылық болмасын, осындай табиғи апат келеді бірінші, одан кейін екінші мемлекеттің саясатымен де соны ауыздықтауға қатысты мемлекеттің саясатымен де тікелей байланысты. Енді жалпы
жұтқа байланысты мен бір-екі сіздерге мәлімет айтып кетейін. Мысалы, жұт 19 ғасырда қазақтың жерінде қай жылдары болды десек, мысалы 1826-27 жылдары, одан кейін сол жылдардан мынау 19 ғасырдың аяғында 1991, 92, 1897-98 жылдардың аралығында әрбір 2-3 жыл сайын қайталанып отырған екен. Оның біз атаулар да бар әрқайсысының. Мысалы, межін жылғы жұт деп жатады. Одан кейінгі жаңағы түрлі мына негелерге байланысты ат беріп жатамыз. Жылғы болған жаңағы жұт деп. Бұл неге жұт? Жұттың кезінде мынандай бір қазақта ұғым болған. Ер бір оқтық, бай бір жұттық деген. Бұл жұт бай бір жұттық деген, яғни жұттың кезіндегі бүкіл малының қырылып қалуы, яғни табиғи апаттан шөптің шықпай қалуы, құрғақшылық, міне осының нәтижесі. Ал бай деген ол бір ауылды асырап отырған жаңағы қазіргі кездегі біздің айтып отырған меценаттар сияқты қамқорлығын алып отырған негізгі сол адам екен. Енді байдың малы қырылғаннан кейін аштықтың ұласуы бұл әрине үлкен қасіретке алып келеді. Жаңа мен айтып өттім, жалпы қазақтың жерінде болған әрбір жұт 12 цикл сайын қайталанып отырған. Бұл өте ауыр цикл деп аталынады, себебі сол болған жұттың нәтижесінде жаңа ауыл шаруашылығы мен қоса адамның да шығыны тудырады екен. Бұндай мәліметтер қазіргі кезде архивтерде өте көп. Біз тек қана осы 20 ғасырдағы ашаршылыққа ғана тоқталамыз да, көбінде ар жақтағы тарихқа әлі зерттеу ақсау болып жатыр. Дегенмен де соңғы кездерде осы мына неге байланысты, жаңа қарқынға байланысты зерттеу саласындағы ақтаңдақтарды зерттеуге байланысты ашаршылықта өзінің негізгі зерттеу нысанына айналды деуге болады. Енді ашаршылықтың ішіндегі біз 20 ғасырдың тағы жағдайларға тоқталсақ, бұл 3 ірі ашаршылықты айтуымызға болады. Оның бірі 1916-18 жылы болған ашаршылық. Бұл ашаршылық екіншісі 1921-22, үшіншісі 1931-33 жылдардағы ашаршылық. Енді бұл ашаршылықтардың әрқайсысының өзінің жаңағы ерекшеліктері бар, айырмашылықтары бар, себептері бар. Мысалы, 1916-18 жылғы ашаршылық. Бұл ашаршылық бүкіл Қазақстанды қамтыған жоқ. Бұл тек оңтүстік өңірде, мысалы, қазіргі мына Жамбыл облысы, сол өңірді қамтыған екен. Неліктен, себебі қандай деген сұрақ туатын болса, біріншіден, сіздер жақсы білесіздер, 1916 жылы патша жарлығы шықты. Яғни патшаның маусымдағы бұйрығымен ер азаматтар қара жұмысқа алу процесі жүзеге асырылған екен. Осыған бұл қазақтың жерін, еккен егінін, маққан малын тастап, жаңағы сол қара жұмысқа кетуге немесе басқа жаққа босып кетуін алып келді. Яғни ашаршылыққа жол ашып берген екен. Азықтың тапшылығы осы 16 жылға ашығуға алып келіп, ақыры 18 жылға дейін осы өңірде, жаңағы Жетісудың кейбір өңірінде, Жамбыл облысының өңірінде, яғни Түркістан өлкесі деп атаймыз, осы жерде аштықтың жаңағы нышаны белең алды. Енді жалпы 16-18 жылдардағы ашаршылық тек қана Түркістан өңірін қамтығандықтан, бұл жерлерде қандай іс-шаралар жүзеге асты десек, біріншіден осы Әулие-Ата өңірінде, мысалы, ең аштыққа ұшыраған жерде, бұл халықтың арасында ашаршылық қана болған жоқ, малдың қырылуына алып келді табиғи жағдайға, жаңағы шөптің, жемнің болмауы. Одан кейін өліксе малды жеудің нәтижесінде сүзек ауруы, іш аурулары, тырысқақ, жаңағы біздегі шешек, құрқұлақ, оба деген аурулар өте көп болған. Міне қазақтың осы уезде, мысалы, өте көп ауру айналып, нәтижесінде миллионға тақау халық
осы аштықтың құрбанына айналған екен. Енді жалпы оны ауыздықтауға сол кездердегі мына Түркістан орталық атқару комитетінің мүшесі болған. Кезінде 16 жылғы көтерілісте қазақтардың, қазақ жастарын көтеріліске қатысуға үгіттеген азаматтың бірі, кейін Түркістан Сібір темір жолын салуға басшылық жасаған Тұрар Рысқұловтың жаңағы қызметі өте ерең екен. Себебі осы өлкеде, уездерде, Түркістан өлкесінде ол денсаулық сақтау саласын басқарады. Сол кезде жас болса да, ашаршылыққа қатысты, ауыздықтауға қатысты, мысалы, үлкен ірі медициналық орталықтар ашылу, асхана ашу сияқты жағдайларды қолға алған екен. Нәтижесінде 18 жылы толықтай жаңағы ашаршылықпен күресте босқындарды қайтару жұмыстарын қолға алды. Бұл осы ашаршылық мәселесіне байланысты кезінде, мысалы, тағы бір зиялымыз Мұхамеджан Тынышбаев босқынданып кеткен, Қытайға кеткен, Қырғызстанға кеткендерді қайтару процесін қолға алған екен. Кезінде осы жайында Қазақ газеті 1913-18 жылдары шығып тұрған Қазақ газетінде үлкен жаңағы материал басылады. Бұдан кейінгі, енді келесі ашаршылыққа келетін болсақ, біздің уақытымыз өте тығыз, сондықтан да нетуге тырысам, нұсқаша айтуға тырысам. Бұдан кейінгі келесі біздің аштыққа ұшыраған жылымыз бұл 21-22 жыл. Неге 21-22 жыл? Бұл кездерде қандай жаңағы саяси оқиғалар болды деген сұрақ келуі мүмкін. Бұл, егер естеріңізде болса, 19 жылы Қазақстан жерінде азамат соғысы болды. Жалпы сол Ресейде де болды, Қазақ жерінде де болды. Осы кезде азамат соғысы тікелей Қазақтың территориясын, яғни қызылдар, ақтар болып бір өтті, яғни жерлерді тонау процесі жүрді. Қызылдар ақтар бір ауылдарды шауып кетіп, елгінін өртеп, малдарын бір айдап кетсе, қызылдар да тура сондай жаңағы процесті қайталаған екен. Яғни қазір біз 70 жыл бойы кеңестік жүйе тұсында жаңағы қызылдарды мақтап келген болатынбыз, негізінде қазіргі мына архивтік деректерге сүйенсек, қызылдардың да сорақы әрекеттерін байқауға болады. Қызыл қырғыны деп аталынады. Сол қызыл қырғынның кезінде олар ақтарға бір көмектестің деп ауылдың халқын жаппай қыру, яғни тіпті кейбір ауылдарды туралап шауып тастау сияқты процестердің жүргізілгені. Одан кейін 21 жылы жаңа экономикалық саясат деген мәселе қабылданды. Яғни кезіндегі мына салғыртқа көшкенде, енді салыққа көшкенде, енді салғыртпен алмастыру процестері, азық-түлік салығын енгізу процесі жүргізілді. Одан кейін жер су реформасын жүргізу. Осының бәрі кереғар әсерін тигізген екен. Бізде көбіне осы кезеңді зерттеуші ғалымдар түрлі пікірлер айтып атады, оның себептері туралы түрлі мәселелерді көтереді. Енді жалпы себебіне келетін болсақ, бұның себебін екі мәселе деп айтуға болады. Біріншісі, бұл жаңағы үкіметтің жүргізіп отырған саясаты, екіншісі табиғи жағдайға байланысты. Яғни 1921 жылы үлкен бір жағдай болған. Қыс кезінде Қазақ жерінде жаңбыр жауып, арты боранға көшіп, оның ақыры жаңағы бізде қазақта білесіздер, ауылдың шаруашылығы мал жаңағы кезінде біз шөп дайындамағанбыз. Яғни тебіндеп, қарды қазып, жылқы да, қой да сондай процестерді жаңағы солай шөп жемжеп өскен болатын. Енді бұл қардың жер қар болып қатып қалу, мұз болып қатып қалу нәтижесінде малдың азықсыз қалып қырылу процесіне алып келді. Бұл жайында ғалымдар да кезінде өте көп жазған, сол 21-22 жылдың өзінде айтқан, біздің апатымыз бұл ашаршылықтың апаты дейді, бұл табиғат жағдайына байланысты дейді. Соны біз дер кезінде жаңағы ауыздықтауымыз керек деп
21-22 жылғы аштықтың процесі бұл бүкіл Қазақстанды емес, батыс өңірін қамтыған. Бұның ішінде қай жерлер? Орынбор, Ақтөбе, Орал, Қостанай, Бөкей губерниялары және соған жақын Адай уезін шарпыған. Халықтың 1/3 бөлігін қырғынға ұшыратты. Енді 1991 жылы бізде комиссия құрылған, осы қазіргі кездің комиссиясының алдында. Сол комиссия осы ашаршылық, қуғын-сүргін мәселесін қолға алып зерттеген. Комиссияның шешімі бойынша осы аштықтың кезін 1921-22 жылдардағы, одан кейін 31-33 жылдардағы аштықтың кезінде процесті олар бүйтіп айтады. Бұл жаңағы үкімет тарапынан жасалынған арнайы жаңаға нәубет дейді. Бұл расында да солай қарап отырсақ. Біріншісі табиғи жағдайға, екіншісі үкіметтің. Неге үкіметтің? Себебі 21 жылы қазақ жерінде аштық үдеп жатқан кезде Ресей өзіндегі ашаршылықты не істеп қалуға тырысты? Өздегі ашаршылықты ауыздықтауға қалуға тырысты да, біздегі барлық жаңағы астығымызды, балығымыздың бәрін Ресейге әкетті. Мысалы, Лениннің өзі үндеу жариялаған. Жаңағы Ресейдегі ашаршылыққа көмек беріңіздер деп. Сөйтіп біздегі мына Арал, Қызылордадағы Арал өңіріндегі бүкіл жаңағы өндіріліп жатқан балықты жаңағы вагон мен Ресейге тасыған. Екінші, ашаршылық жүрмеген, мысалы, Семей өңірі, біздің Шығыс Қазақстанда сондай қатты ашаршылық болмаған. Дегенмен де кейіннен 22 жылдары аштық өңіріндегі барлық жаңағы халық босып сол жерге барғандықтан, жаңағы Семей өңірінде де ашаршылықтың нышандары біліне бастаған, Ақтөбе мен Семейде. Сонда бүкіл жаңағы сол өңірдің астығын қоса Ресейге әкету процестері. Босқындарды бір келуі, одан кейін астықтың алып кетуі, бұл халықтың, жергілікті халықтың жаңағы аштыққа ұласуына алып келді. Жалпы мынандай бір факт айтып кеткім келеді. Кезінде Сәкен Сейфуллин осы ашаршылық жарында үлкен хабарлама жазған. Қызыл Қазақстан деген журнал, қазіргі мына Ақиқат журналы, сонда айтады, бізде дейді, қазіргі кезде аштықтан жүріп тұру мүмкін емес дейді. Тіпті мына пойыздың, отарбаның өзінде дейді, адам толы дейді. Тіпті аяқ қойғыш дейді, басқышына дейін жабысып алған. Дені, барлық адамдардың дені аштар дейді. Мойындарында, арқаларында асынған шоқпыт жаңағы дорбалары бар дейді. Бұлар аштықтан босып шұбағандар дейді. Яғни, бұның ішінде тек қазақ қана емес дейді, басқа өзге ұлт бар дейді, башқұрт бар дейді, басқа орыстар бар дейді. Осылардың бәрі қарап отырсақ дейді, жасына да, кәрісіне де қарамайды. Тіпті дейді, 12-13 жастағы жаңағы сәби қыздар, әйелдер де бар дейді. Бәрі бұралған аш дейді, құлаған жерлерінде жан тапсырып кезіп жатады дейді. Жол бойының бәрі жаңағы құлап жатқан аштар дейді. Бірінің жаны шықса, екіншісі әлсіреп өлім халінде жатыр деп осындай не айтқан екен. Енді 5 губернияның аштыққа ұшырауының өзінде біз кеңестер одағы аштықты ауыздықтан алып қалды деп айтпаймыз. Себебі осы 21-22 жылға аштықты ауыздықтауға бірден бір көмек көрсеткен бұл жаңағы шетелдік ұйымдар екен. Бізде Қазақстанда аштықты ауыздықтауға қатысқан қазақ ұлт зиялылары бар. Мен соның ішінде мысалы Сейтқали Меңдешевті айтқым келеді. Бұл Сейтқали Меңдешев сол кездердегі қазақ өлкелік атқару комитетін басқарып отырған кезде осы Қазақстандағы аштықты ауыздықтауға батыс губернияларға комиссия құру процесін қолға алған екен. Одан кейін шетелдегі ұйымдарды тарту. Бұл шетелдегі ұйымдарды тарту процесі, мысалы, Ара ұйымын, Джойд, квекерлердің ұйымдары, яғни бұның бәрі қарап отырсақ діни ұйымдар. Бұлар қазақтың жерінде әрқайсының өзінің көздеген мақсаты болған. Сондықтан да кеңес өкіметі бастапқы кезде бұларды
қазақ жеріне енгізуге тыйым салған, жалпы кеңестер одағына енгізуге тыйым салған. Бірақ та аштықтың үдеп, халықтың қырылу процесі жоғарылағанына байланысты еріксіз соларға жүгінуге тура келді. Сөйтіп 1921-22 жылдардағы ашаршылықтарды ауыздықтауға бірден бір жаңа көмектескен осы ұйымдар екен. Себебі олар өздері қазақ жеріне келгенде бәрін көрді, адам жеу процесінің көбейгенін. Мысалы, аштықтың әсерінен өлекселерді жеу, одан кейін адамның еті, өз балаларын жеу. Бұндай нелер, фактілер архивтік деректерде өте көп. Тіпті адамды қой сияқты аулап жүріп сойып жеу, көршісін жеу, көшеде кетіп бара жатқан адамдарды ұстап алып жеу, аналардың өз балаларын жеу фактілер жиілеген. Сондықтан да осындай кезде араның сол кездегі өкілдері қазаққа, жалпы мына батыс губернияларға өздерінің нелерін көмек қылса, қандай көмек берді? Біріншіден дәрі-дәрмек берді. Жұқпалы аурудың нәтижесінде небір аурулар тарады. Ауылдарға аурудың нәтижесінде қырылып қалған процестер болды. Мысалы, Украинада да осындай процестер жүрді, оны геноцид деп жүрміз. Ал біздегі осы 21-22, 31-33 жылдардағы геноцид деп әлі нақты баға берген жоқпыз. Оның мәселесін мына комиссия шешім шығарады дейді. Ал негізінде 1991 жылғы комиссия оны геноцид деп бағалаған болатын. Одан кейін 31-32 жылғы ашаршылық. 31 бір айта кететін жай, бізде мына интернетте мынандай нелер бар, фотолар. 31-32 жылғы, 33 жылғы ашаршылыққа сол фотоларды көрсетеді. Негізінде 31-33 жылғы ашаршылық КСРО үшін жабық ашаршылық болған. Ол бірде-бір факты, бірде-бір материал сыртқа шығармауға тыйым салған. Ал біздің көріп жүрген, қазіргі кездегі мына интернеттегі жүрген фотоларымыздың бәрі 21-22 жылдардағы ашаршылық кезінде түсірілген фотолар. Сондықтан да осы мәселеде біз көбіне тарихшылар осы мәселені көтеріп айтамыз. 31-33 жылдардағы ашаршылық кезіндегі фотоларға 21-22 жылғы ашаршылықпен шатастырмаңыздар деген. 31-33 жылғы ашаршылық бұл бүкіл қазақ жерін жайлады. Екі қарап отырсаңыздар, мысалы 21-22-де батыс өңірді ғана жайласа, ал 31-33-те қазақтың барлық жері кеткен екен. Бұл жерде комиссияның шешімі бойынша сол кездегі қазақ жерінде 2.200.000 адам аштықтың қасіретіне айналды. Бірақ бұл цифр тұрақты емес. Қазіргі кездегі зерттеулер, жүргізіліп жатқан зерттеулерге байланысты, одан кейінгі комиссияның жұмысына байланысты бұл цифрдың әлі де көбейетінін ескертіп айтуға болады. 31-33 жылғы ашаршылық кезінде қазақтың, жаңағы мен айттым, бірде-бір мерзімді басылымда аштық деген сөз жазылмаған. Тек құпия түрде, архивтік деректерде қазір қарап отырсақ, құпия түрде, оның өзінде халыққа жарияламау, белгілі басшылықтар ғана білу, соларға іс-шара қолдану сияқты мәселелерді құпия түрде айтып отырған. Тек осы бертінгі кездерде қана, осы 31-33 жылға аштыққа байланысты, мына біздегі құпия құжаттардың ашылуына байланысты қана біз көп мәселеге көз жеткізіп отырмыз. Бұнда да бір үлкен мәселе бұл 31-33 жылдардағы аштық кезінде адам өлімі. Бұл неден болған өлім? Адам өлімі бұл жұқпалы аурулардан, одан кейін аштықтан тікелей. Бұл аштықтың да тікелей себеп болған, бұл оның алдындағы түрлі жүргізілген науқандар. Бізде қазақ жерінде Голощекин келгеннен кейін 1925 жылы Голощекин Қазақстанды билеуге келген кезде бірнеше науқанды бастап кеткен екен. Ең бірінші қазақтың жерінде, естеріңізде болса, қазақ жерінде революция болмады деп соны алған болатын. Одан кейін қазақ жерін тәркілеу,
тәркілеу, конфискация, одан кейін ұжымдастыру процесі, міне осындай бол. Одан кейін дін адамдарын, жаңағы осыған қарсы шыққан адамдарды қуғындау процестер. Осының бәрі қарап отырсаңыз, қазір сол кездегі үкімет саясатымен тікелей байланысты. 28 жылы астыққа байланысты Сталиннің бұйрығы шықты. Жаңағы астықты халықтың қолындағы артық астықты алу деп. Бұл деген яғни жаңағы бала шағасын асырап отырған халықтың нанын жеп отырған нанынан айыру. Осы процестің өзі де сол кездерде, мысалы 28-дің өзінде жұтпай болған екен. Бұл яғни жаңағы қазақ ауылдарының малмен өмір сүріп отырған, енді жаңағы отырықшылыққа айналып бара жатқан қазақтың қолындағы тамағын тартып алу дегенді білдіреді. 30-шы жылдың өзінде, 30-31 жылдары білініп жатқан аштықтың білініп жатқанын сол кездегі ұлт зиялылары дабыл қаққан. 31-ші жылы аштық басталған кезде, сол 31-32 жылдары 7 хат жазылған екен жоғарғы жатқа. Сол хаттың ішінде, мысалы, Тұрар Рысқұловтың да хаты бар, бізде мысалы бірнеше 5 азаматтың хаты бар. Солардың бәрінде айтады, қазақ дейді, көшпелі мал шаруашылығына арналған дейді. Біз мына ұжымдастыру кезінде малды тартып, колхоздарға беру, жаңағы артельдерге беру. Бұл дейді, халықты дейді, өзінің жағдайын ауырлатуға алып келді. Себебі дейді, мал жайып үйренген халық дейді, бірден отырықшылықпен айналыса алмайды дейді. Сондықтан да бұл осы мәселені тезірек шешулеріңізді сұраймыз деген сияқты осындай неге қойған екен. Енді жалпы аштықтың зардабы бұл ұзақ жылдарға созылды. Себебі біздің қарап отырсақ, жаңа айттық, кезінде 6 миллионның өзі 2,5-3 миллион болып қалған халықтың өзі қазіргі кездегі мына 18-19 миллионға жетуіміздің өзінде үлкен жаңағы неге алып келген екен. Біздің өзіміз, қазақтардың өзі сол 12-13 миллионға жетіп тұрса, қалғаны өзге ұлт өкілдерінің сырттан келген, жаңағы депортация кезінде келген, одан кейін жаңағы қоныстандыру саясаты жүргізіліп жатқан кезде келінген өзге ұлт өкілдері. Сондықтан да осы ең бастысы қазақтың территориясында 20 ғасырдағы болған ашаршылықтың жаңағы зардабы, бұл ең бірінші біздің халық санағындағы, халық санымыздағы жаңағы кемшілік деп айта аламыз. Қазіргі кезде осы ашаршылыққа байланысты Қазақстан Республикасы президентінің мұрағатында, архивінде арнайы сайт ашылған, аштық KZ деген. Сол аштық KZ сайтына кіретін болсаңыздар, бұл жерде осы Қазақстанда қырылған семьяларымен, мысалы, өліп қалған, сол аштық кезінде қайтыс болған адамдардың аты жөнімен жазылған арнайы список пайда болды. Енді сіздер кітапханашылар ретінде, халыққа осындай еңбекті насихаттаушы ретінде осы сайттағы мәселелерді, мысалы, өздеріңіздің ауылдарыңызда, аудандарыңызда насихаттап айтуға болады. Өйткені бізде мына ашаршылыққа байланысты экспедицияға өте көп шығамыз. Сол кезде көнекөз қариялардың, сол кездердегі бала болған, қазірді 80-90-ға келіп қалған азаматтарымыздан жаңағы осы ашаршылыққа байланысты естеліктер жинап аламыз. Сол кездерде менің әкем өлген, менің қарындасымнан айырылдым, осы аты осындай деген сияқты нелерді айтып жатады. Соны егер ләж болса, сол сайтқа жаңағы енгізіп отырсаңыздар, олардың аттары өшпей тарихта қалар еді. Мысалы, еврей халқы бар, өздерінің жаңағы небір нәубетті бастарынан кешірді ғой олар. Еврейлерді геноцид кезіндегі Гитлердің өзі қаншама миллиондаған еврейді жойып жіберген. Солардың өз сайттарында әрбір жаңа туған баласына дейін шетнепке соғанға дейін енгізіп қояды. Бұл айтады, бұл халық дейді, ол өмірге келді, ол аты мәңгі қалу керек деген сияқты. Сол сияқты бізде осындай аштықтың кезінде, нәубет кезінде құрбан болғандардың атын осылай қалдыруымыз керек. Жалпы бұл проблема өте
күрделі проблема. Ашаршылықтың мәселесі әлі де зерттеліп жатыр. Мысалы, Семей өңірінің өзіндегі болған ашаршылық, Семей облысындағы, ол да үлкен жаңағы зерттеуді қажет етеді. 21-22 жылдардағы ашаршылықтың өзі де қаншама адамның жаңағы енді қырғынға ұшырамаса да басқа өңірге, Ресейге кетіп қалуына, немесе Қытайға кетіп қалуына, сондай шекара маңындағы республикаларға кетуіне, өзге елдерге кетуіне алып келгенін байқатуға болады. Сондықтан да бұл мәселені біз зерттеген кезде ең бірінші сол өңірдің жаңағы тарихшылары, өлкетанушылары қолға алып, ең бірінші сол өлкедегі әлі де көзі бар көне көз қариялардан, немесе солардың балаларынан естеліктерді жинап алып жариялап жатса, бұл нұр үстіне нұр болатын еді. Енді негізінде ашаршылық проблемасын зерттейтін ғалымдар көп емес. Менің өзімнің 21-22 жылға ашаршылыққа байланысты жаңағы ашаршылық қасірет деген еңбегім жарық көрген 19 жылы. Енді қазіргі кезде осы 31-32 жылға ашаршылыққа байланысты мәселелерді зерттеп жатырмын. Соның ішінде өзіміздің, осы мен өзімнің туып өскен жерім, осы Шығыс Қазақстан өңіріндегі ашаршылыққа байланысты материалдарды қазір жазу үстіндемін. Яғни жалпы бұл аштықтың қасіреті бұл жылдар бойы жазылып қалған. Сондықтан да біз ең бірінші аштықты айтқан кезде осы мәселеге үлкен бір жауапкершілікпен қарау керек шығар деп ойлаймын. Себебі бізде мынандай айтады ғой, жаңағы уақыт емші дейді. Бәрі уақыт өткен сайын орнына келеді, жаңағы заман өзгереді дейді. Бірақ дегенмен де сол кезеңдердегі болған әрбір нәубет, ол аштық болсын, ол қуғын-сүргін болсын, ол өскенен ұрпақ ұмытпау керек. Себебі тарихтың бетінен егер олар өшпес орын алса, бұл біздегі мына өзекті өртенген өкінішке толы сәттеріміз болмас еді дегенді айтады. Яғни бұл сабақ болар еді деген сияқты. Болашақта, келешекте жаңағы біздің өсіп отқан өскелең жастар сонда осындай жаңағы қасіретке алып келмес еді деген. Енді қиын қыстау кезеңдерді де бастан өткіздік біз. Мысалы 90-шы жылдардағы экономикалық дағдарыс, ауылдардың енді ол кездерде ашығып қалды деп айтуға болмайды. Дегенмен де сондай халықтың басына түскен дағдарысты қазақ азаматтары осындай өткен тарихымызды, қаншама миллиондаған халықты жаңағы алып кеткен ашаршылықтың жаңағы осындай сабақ алса деген деп айтамын. Енді жалпы бүгінгі аштық зардабы халықтың есінде мәңгі сақталатыны сөзсіз деп ойлаймын. Себебі аштықтың тырнағына ілініп құрбан болып кеткендердің арасында сіздердің де таныстарыңыздар, сіздердің де туыстарыңыз бар. Оларды осындай зұлмат-зобалаң жылдарының құрбанын ұмытпауымыз тиіс деп ойлаймын. Енді сұрақтарыңыз болса жауап берейін. Уақытымыз тығыз болып қалды. Бұдан да көп өткізер едік, дегенмен де жаңағы неге байланысты, уақытқа байланысты. Сұрақтарыңыз болса жауап берейін. Светлана Өдепқызы, көп рахмет. Өкінішке орай біз кітапханашылар өзіміздің тарихымызды біле білмейміз толық. Сіздің бүгінгі шараңыздан біз тарихи өте бір қанымды ақпарат алдық. Жақсы ақпаратқа қанық болдық деп есептеймін. Уақытымыз таяп қалды, 2 минут уақытымыз бар. Сұрақтарыңыз болса 2 минутта үлгеріп қоюларыңызға болады. Светлана Өдепқызы, жаңа сіз айттыңыз ғой, 31-33 жылдарда аштық жабық түрде өтті деп. Сонда бірде-бір біз фотосурет таба алмаймыз ба ол жылдың? Жоқ, фотосуретті кейінгі кезде мына архивтерде бұрын құпия сақталып келді ғой. 4-5 фото табылып жатыр. Мысалы, біздің Семейдегі архивтен 4-5 фото табылды, ал былай фотолар жоқ. Фотоға түсіруге тыйым салған. Газет журналдардан, мысалы 31-33 жыл бірде-бір Егемен Қазақстан, сол кезде еңбекші не болды ғой, социалист Қазақстан, бірде-бір материал жоқ. Оларды жариялауға тыйым салған, сыртқа шығаруға тыйым салған.
соның өзінде мысалы ұлт зиялыларының көпшілігі шетелдегі осы мәселені жаңа шетелдік басылымдарда көтеруге тырысқан. Қазақ жалпы кеңес одағында аштық болып жатыр. Мысалы Мұстафа Шоқайдың өзі жазған ашаршылықты неге айтпайды, халық қырылып жатыр ғой деген сияқты. Ол Ени Түркістан, Жас Түркістан деген не шығарып тұрған ғой журнал, соған жариялаған баспасөз беттерінде қазір мысалы зерттеуші ретінде мен бірде-бір аштық деген сөзді кездестірген жоқпын. Бүкіл баспасөздің әрбір Қазақстан территориясында, Ресейдің территориясындағы жаңа газет журналдарда ақтарып шыққан. Тек қана архив деректерінде. Оның өзі осы уақытқа дейін құпия болып келді. Жақсы, рахмет. Құрметті Светлана Өдепқызы, сізге тағы да бір мәрте алғысымызды айтамыз. Біздің кітапханамыздың атынан осындай ақпараттарды бізге беріп тұруыңызға алдағы уақытта тілектеспіз. Сізбен бірге бірлесіп жұмыс істейміз деген сенімдеміз. Сондықтан да көп рахмет. Сізге творчестволық табыс тілейміз. Жақсылықта, ел аман, жұртымыз тыныш болып, жақсы күндерде сіздермен қауышып жүрейік. Көп рахмет. Сіздерге де сау саламат болыңыздар. Сау саламат. Рахмет. Жақсы, сау саламат болыңыздар.